Ұлыс партия жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңестің кезекті отырысын ашық деп жариялаймын. Жиында қозғалған басты мәселе сапасыз қызмет. Медициналық мекеме өкілдерінің айтуынша қаржы жетіспейді. Тіпті жедел медициналық қызметтеріне бөлінетін ақша аз. Одан бөлек халық сақтандыру жарнасын үзбей төлегенімен соған сай қызмет алмайды. Халықты қазу үшін ескер кейбір мекемелер кемекстер екі ретінде бүтін ипіс бар. Еші осы бізде жұмыс істейді. Екі жерде страхование төлейміз. Бірақ барғанда палат сені алмаймын дейді. Оған да сандуғаш барысын айтып дұрыс. Ақша қиып сәріп етіңізді. Сіздер ұтсын дедім, сіздер бәндісаға ұстанып көріңіздер. Атырауда, жылына 100 адам ауыр көріп, мысалға 500 адам ауыр көріп деп. Одан асып кетсе, ақшасын бермейіздер ұзар. Ол қалтың сенімі осыдан ұстан кетіп қалады ғой. Медицина сенім жоқ болады. Сондай-ақ, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры басшысының орынбасары 8 айда атқарылған жұмыстың есебін берді. Маманның айтуынша, осы уақыт аралығында халық тарапынан ешқандай өтініш түспеген. Дегенмен, сақтандыру қорының қызметіне көңілі толмайтын қараша көп. Филиалында почта жәшігіне кедергісіз қол жетуді, сондай-ақ үздіксіз жұмыс мониторингі және бақылау. Және жұмыс уақытында өтініштердің бар жоқтығына тұрақты негізде тексеріліп отырады. Біз мониторинг эксперттері жасалған кезде историяларға толтырылған осы науқастардың выпискаларына ғана мониторинг жасап отырамыз. Осы кезде жіберілген ақылықтарына сәйкес, бұйрыққа сәйкес, бізде сол штрафтың санкциясы аналогайтсы. Ол алдын ала емдеу мекемесі осындай жіберген қателіктерін біз емдеу мекемелерімен атырап атайым. Өзгертіп, еш қандай мониторинг жүргізілмеген, мониторинг кезінде ақылық табылмаған емдеу мекемелері де бізде бар. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңес мүшелері қаржы бөлу мәселесін қайта қарауды ұсынды. Сондай-ақ, қаржыны салаларға бөлу кезінде медициналық мекеме басшыларымен кеңесуді тапсырған. Лаура Кесметова, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.